Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжі, экономикалық талдау және қаржы есептілігін талдау пәні, арнайы экономикалық пәндер оқытушысы Байшымыр Тошан Жамбулатович, есеп және аудит мамандығы 3-ші курс білім алушыларына арналған видео сабақ. Сабағымыздың бүгінгі тақырыбы – кәсіпорындардың негізгі қорларын пайдаланудың тиімділігін талдау. Мақсаты – білімділік кәсіпорындардың негізгі қорларын пайдаланудың тиімділігін талдау, дамытушылық негізгі қорлардың қаржылық есеп беру нысандары мәліметтері негізінде талдай білу, тәрбиелік маман ретінде аталған қаржылық көрсеткіш талдай отырып, адал қорытынды шығара алу. Кәсіпорындардың негізгі қорларын пайдаланудың тиімділігін бағалау үшін келесі көрсеткіштер жүйесі қолданылады: қор қайтарымдылығы, қор сыйымдылығы, негізгі қорлармен қамтамасыз етілу көрсеткіші және еңбек өнімділігін талдау. Өнімнің қор сыйымдылық көрсеткіші кәсіпорынның негізгі қорларының бір жылда өндірілген өнімнің көлеміне қатынасы арқылы анықталады. Бұл көрсеткіш кәсіпорынның өндірген өнімнің әрбір теңгесіне жұмсалған негізгі қорлардың мөлшерін білдіреді. Кәсіпорынның қор сыйымдылығы неғұрлым төмен болған сайын, оның негізгі қорларын пайдалану тиімділігі соғұрлым жоғары болып есептеледі. Кәсіпорынның қор қайтарымдылық көрсеткіші кәсіпорынның негізгі қорлардың әрбір теңгесіне шаққандағы өндірілген өнімнің көлемін кәсіпорынның негізгі қорлардың орташа жылдық бағасына бөлу арқылы анықталады. Қор қайтарымдылығы мен қор сыйымдылығы бір-біріне қарама-қарсы көрсеткіш, яғни кері пропорционал көрсеткіштер. Қор сыйымдылығына қарағанда қор қайтарымдылығы кәсіпорынның негізгі қорларын пайдаланудың тиімділігін тікелей анықтайтын көрсеткіш болып табылады. Себебі қор қайтарымдылығы неғұрлым жоғары болса, кәсіпорынның негізгі қорлары соғұрлым тиімді пайдаланылады. Қор қайтарымдылығы келесі формула арқылы есептеледі, яғни өнімді өткізуден түскен табысты ұзақ мерзімді активтерге немесе негізгі қорларға бөлу арқылы. Қор сыйымдылығы кәсіпорынның өндірген өнімдерді өткізуден түскен табысының әрбір теңгесіне авансталған, яғни алдын ала жұмсалған негізгі қорлардың шығын мөлшерін көрсетеді. Қор сыйымдылығы төмендеген сайын кәсіпорынның негізгі қорларын пайдаланудың тиімділігі арта түседі. Қор сыйымдылығын табуымыз үшін бірді қор қайтарымдылығына бөлеміз, немесе ұзақ мерзімді активтерді өнімді өткізуден түскен табысқа бөлу арқылы табамыз. Бұл көрсеткіштің көбейгені теріс көрсеткіш, негізгі құралдарды көп пайдаланып, табыс соғұрлым төмен болған деген сөз. Жоғарыда алынған көрсеткіштерді жүйелеу мақсатында оларды келесі кестеге жинақтаймыз. Бұл кесте шаруашылық субъектісінің негізгі қорларын пайдаланудың тиімділігін талдау кестесі болып саналады. Бұл жердегі көрсеткіштер өнімді өткізуден түскен табыс, негізгі қорлардың орташа жылдық құны, қор сыйымдылығы және қор қайтарымдылығы. Өткен кезең мен есепті кезеңнің және олардың арасындағы айырма көрсетіледі. 2019 жылы берілген кестенің мәліметтеріне сәйкес қор қайтарымдылығы 0,3 теңгеге, яғни 1 тиынға азайған, ол өз кезегінде қор сыйымдылығының 0,12 тиынға көбейгендігіне ықпал еткен. Күрделі қаражаттарды жұмсаудың үнемделуі келесі формуламен есептеледі. Үй жұмысы. Қазақстан нарығында қызмет ететін кез келген шаруашылық жүргізуші субъектісінің негізгі қорларын пайдаланудың тиімділігін талдау.